Мағжан Жұмабаев. Батыр Баян үзіндісінен. Ноян да сол сұлуға тәтті балдай, мөлдіреп қараушы еді көзі талмай. Мас болып, дене түгіл жан елжіреп, жұтқандай сол сәулені демін алмай. Алайда бұзық ойдан аулақ ет, сұлуға тәңірі көріп табынғандай. Жанса да жап-жас ноян сұм сұлу қыз, көп заман жүрді бірақ көзде салмай. Сонда да кейбір кезде ақ бетіне бір нәрсе жүгіруші еді ыстық қандай. Айға алтын күн нұрынан сәуле бермек, шалқыған махаббат от аспанға өрлеп, жүрегін өзі сүйген отты жүрек, оятпақ тас болса да зарлап тербеп. Басында сыр бермеген сұм сұлуға біраздан бола бастар күлкі кермек. Нояннан о да көзін алмас болды, күйдіріп жас жүрегін жалын кернеп. Шешілді екі жастың жұмбақтары, екеуі бір іңірде сайда кезгеп. Сиқырлы гүлге оранған жібек майда, сылдырлап сылқ-сылқ күлген терең сайда, еркі өзен жанын өртеп жармен ойнап, сүйгізген ақ бетінен күміс айға. Сондай бір жібек кеште жан өртеніп, екеуі әу дескендей барған сайға. Аулақта сүйіскен жан ұшырасса, еріксіз тамырларға у тарамай ма? Анттасып, айырылмасқа сөз байласып, бастық деп асыға адым санамай ма? Жас ноян қызды көріп от боп кетті, көздері қызыл жалын шоқ боп кетті. Жер мен көк, ай жұлдызды тұман басып, бір қыздан басқа нәрсе жоқ боп кетті. Келді де қызға жалын сөздерімен шығарды жан ұшырып іште көртті. Бір күйіп, бір суынып, бір елжіреп, біресе жас баладай жасын төкті. Өртемей отты жүрек қоймақ бекен, тақады сұлу қызды бетке бетті. Қыз сонда, ноян бауырым кебем деді, мен сенің сүйгеніңе сенем деді. Сүйем мен де сені тәңір куә, тән түгіл жаным саған берем деді. Нояным, бірақ сенен қалауым бар, деді де сұлу ойға тереңдеді. Сұлудың сырға толы торғын бетай, бетінде ешбір толқын көрінбеді. Біраздан көздеріне жас мөлдіреп, жас сұлу жылап тұрып күлімдеді. Қыз сонда, қалауым бар, ноян батыр, адасқан аққу құстай мен бір пақыр. Арқаның аруы боп жүрсем дағы, алыста туған өскен жерім жатыр. Өткізген балаусадай бөбек күнім, барқыттай белес-белес белім жатыр. Айбынды арыстандай құмда кезген, күңіреніп қалың қалмақ елім жатыр. Барқыт бел, қашқан қалмақ қалсын адыра, ата-анам, айым менен күнім жатыр. Ер Баян біздің елге барған еді, көп қойға көк жал ойран салған еді. Бөбегін шырылдатып ап кеткенде, ата-анам жылап зарлап қалған еді. Сорланам көкірегін көкке сауып, қан жылап менен бір ант алған еді. Ол анты елдің шетін анаң бетін, бір көрмей қозым ерге барма деді. Анама сөзім анау, өзім мынау, жас ноян, жүгінем ер деп сені. Көр болсақ көрді көрмей тәңір оңдай ма? Ер Баян неге батқан терең ойға? Мен сорды көргеннен ақ сүйген Баян, қосылсақ Баянға ауыр дерт болмай ма? Биікке кетпей киік ойда ойнаса, ашулы арыстанға мерт болмай ма? Екеуміз Сарыарқадан сапар қылсақ, қатерсіз қосылуымыз берік болмай ма? Қаны бір ел еді ғой қазақ қалмақ, о да бір саған туған жұрт болмай ма? Деп сұлу сыбырлады сиқыр сөзін, толтырып меруерттей жасқа көзін. Шыдашы, кәні күймей дегенде ақ, ноянға тақап тұрып жалын жүзін. Жас ноян жас қанына тұншыққан соң, ұмытпай тұрсын қалай өз-өзін. Жарайды, даярмын деп айтып салды, ойланып бір минутта қалмай төзіп. Сол сайда уәделерін бекітісіп, екеуі аймаласты ыстық жүзін. Сол уақыт мезгіл екен дәл таң алды, төзім ғып албырт ноян күтпей таңды. Жүгіріп жан ұшырып жаяу барып, жылқыдан екі жүйрік таңдап алды. Азырақ азық алып қару жарақ, жүйрікке әсем әбзел тұрман салды. Сөйтті де Сарыарқамен есендесіп, екеуі ескен желдей кетіп қалды. Кетті олар, сәске болды, ауыл тұрды, алдымен ер Баянға хабар барды. Боз үйде жатыр екен Баян жалғыз, керілген күнге еркелеп жас жолбарыс. Ауылдың ақсақалы сөзді әкелген, деп бастап, Баян айым, бір масқара іс, өткен түн болып қапты деп шұбыртып, жаудырды екі жасқа нәлет қарғыс. Алайда жас ноянды ақтай сөйлеп, дей берді қылдау бізге қалмақ қарғыс. Ер Баян сұп-сұр болып деді жалғыз. Жарайды, бар ақсақал, ойланармыз. Боз үйде жалғыз қалып Баян енді, жаралы жолбарыстай күңіренді. Қорғасын миын ойын төмен басып, ақылға алғыр құстай ашу төнді. Бір көк сұр түс енгізіп бар денеге, сұм жүрек қанды өзіне жинай берді. Ақыры ашу ерді билеп кетіп, жалп етіп сөнген шамдай ақыл өлді. Өлді ақыл, атып тұрып батыр Баян, боз үйден оқ жыландай шыға келді. Ер Баян сол кеткеннен кете барды. Мініп ап белдеудегі көк тұлпарды. Дулыға қалқан көбе қалған ұмыт, белінде жалғыз ақ бір садақ барды. Бауырынан обағанның сырғып өтіп, арыстан айдалада дүбір салды. Дауылдай талма есіп желдей ұшып, түс ауа жалды өзектің даласында алыстан екі қара көзі шалды. Атығай қоныс салған жалды өзекке, құнарсыз ащы татыр сорлы өзекке, жалды өзек жолсыз өзек құтсыз отсыз, алдымен жауда салған қолды өзекке. Айырылып байлығынан көп соққы жеп, көз жасы Атығайдың толды өзекке. Алаштың асан қайғы данышпаны, кетпеген қанды өзек деп тіпті текке. Ежелден құттармай қағынған жер, қайғылы бір іс болды сол өзекте. Алыстан екі қара көрді Баян, кілегей қара бұлттай төнді Баян. Ой жоқ боп, жүрек жоқ боп, құр екпін боп, сұңқардай сорғалаған келді Баян. Қыз түгіл, қаны бірге өз бауырын, танымай қалғандай да болды Баян. Байланған белде сала садағына, қалшылдап қалды салып қолды Баян. Ашуын арыстанның байқаған соң, майысып тұра қалды жап-жас ноян. Жас ноян жүйрігінің мойнын бұрды, жас ноян ер Баянға қарсы жүрді. Жақындап келіп қалып ағасына, түсінен шошыды да тоқтап тұрды. Жапанда аға іні, Баян ноян, алып кел көз алдыңа ай мен күнді. Дұрысы, күміс күлген күндізбенен, түнерген қара бұлттай қара түнді. Алайда ерке бұлан ноян ұлан, ашулы ағасына қарап күлді. Бір күлді балдырғандай ноян бала, ашылған шешек жарып гүлдей жаңа, еріксіз сотқарлығын кешіретін, еркелеп еркұландай күліп қана. Көрсе де дауыл күлді басылмады, ер Баян арыстандай жаны жара. Қалшылдап көзі қан боп қолын алмай, байланған садағына белде сала. Жас ноян жан көке деп сөз қатқанша, сұлуда жетіп келіп Баян аға дегенше, қалды тартып батыр Баян, Баянның батырлығы алаш қаян, оқ түйіп жүрегінен құлап түсті, атынан бүктетіліп бөбек ноян. Жын шуы басқандай боп естімет, жан көке, аға деген сөзді Баян. Садағын сол секундта тартты тағы, бір ашып, бір жұмбайды көзді Баян. Үстіне інісінің денесінің түсірді тағы ұшырып қызды Баян. Екі жас аттарынан ұшып түсті, түскенде бірін бірі құшып түсті. Жүректен атып ыршып шыққан қанмен жалғыз ақ, ақ десті де жаным десті. Қомағай қара топырақ бүлкіл қағып, асығып екі жастың қанын ішті. Күлдей қу, тұнжыраған түндей болып, жия алмай құр теңселіп ақыл есті. Тұрды да біраздан соң батыр Баян атынан ес ауғандай құлап түсті. Бір талай талғандай боп жансыз жатып, тұңғиық көмескі көп ойға батып, ер Баян есін жиып екі жасқа, бір қарап қара тастай қалды қатып. Сол кезде сар далада күңгірт тартты, еңкейіп бара жатты күнде батып. Құшақтап ақ селеуді жылады жел, өзінің қасірет жырын қоңырлатып. Құшақтап екі жасты күңірендер, көзінен ыстық жасты сорғалатып.